Нұрсұлтанда сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Студияда мен жариашы Жанар Меңдігерей. Түркістанда жүк көтергіш трактор тізгіндеген мас жүргізушіні полиция әзер тоқтатты. Ол тәртіп сақшыларына да бағынбай басқа көліктерді таптап кете жаздады. Оқиға кеше кеште саттар Ерубаев көшесін бойында болған. Патрульдік полиция өз көлігін ұзын жолдың бойына көлденен қойып зорға тоқтатты. Ал жүргізушіні мәжбүрлеп түсірді. Ол қарала тұрғыны болып шықты, оған қатысты 5 бірдей әкімшілік хаттама толтырылды. Қызылордада 7 отбасы қарызданып, қауғаланып салған үйлерін бұзуға мәжбүр. Соттың шешімі осы. Себебі үй иелері баспанасын жоғары қысымды газ құбырының үстінен салған. Техникалық талап бойынша бұл қауіпті. Ал тұрғындар жердің әкімшілік тарапынан берілгенін, ал ол кезде магистральді желі туралы ешқандай сөз болмағанын айтады. Енді тыйынды тыйынға құрап, жылдар бойы салған үйлерін бұзуға міндеттелген отбасылар қайта құрылыс жүргізуге қаржы да қауқарымыз да қалмады дейді. Қала іргесіндегі Қызылжарма ауылынан 2013 жылы 10 сотық жер алған Бағдат Исабаев 3 бөлмелі шағын үй салып кірді. Содан арада 3 жыл өткеннен кейін ғана жоғары қысымды құбыр жанына қоныстанғанын білген. Газ таратушы мекеме мамандары алда-жалда ағау болып желі жарылса, маңайдағы нысандардың күлі көкке ұшатынын айтқан. Содан дереу үйін бұзып әкеткен жас отбасының енді жаңа баспана салатын мұршасы жоқ. Я баспанасыз қалдық қой, шынын айтқанда. Қазір жеке сот орындаушысына беріп қойған, уже мен талап етіп отыр, даже фундаментті алып кетті деп отыр сотқанда. Толық шыққан 2 миллион 300 мыңдай шыққан, 801 мыңды жерді бағалаған, сол жерін берді, енді қалып тұрған 1 миллион 500 мыңдай ғой, 1 миллион 500 мыңдай ақша. Сонымен басқа үй тұрғызуға енді соған қаражат керек болып тұр. Бағдат секілді 7 отбасы әрі-сәрі күйде тентіреп жүр. Бір бума құжатты қолтыққа қыстырып алып, сотта сенделіп жүргендеріне бірнеше жылдың жүзі болды. Бұл үйді 2011-де алдым мен. Оның кейін фундаментін қойдым, жайма-жайма материалдарын жинадым. Сөйтіп біткен жоқ, енді төбесіне қамысын жауып не алатын кезде болмайды деді ғой, бұзуға тура келеді. Кем екінші группа инвалид, қазірген әзірге өзім жұмыс істеп жатырмын. Бірінші енді сол қаражатқа тіреледі. Мынаны бітіре алмай сол күйі қалып тұр енді. Барашын үйде тұрып жатырмын, әзірге айына енді бітпейтін болғасын. Президентіміз Тоқаев мырзаға хат жазғанбыз. Ол хатты генеральный прокуратураға жіберді, генеральный прокуратура областной прокуратураға жіберді, областной прокуратура зам акимі области Намаев мырзаға жіберді, сонымен ешқандай хат хабар жоқ. Ешқандай осы мәселе шешімін табылмай келе жатыр осы күнге шейін. Ақшабұлақ кенішінен Қызылордаға тартылған магистральді желінің жарты шақырымдай бөлігі Қызылжарма ауылымен өтеді. Көгілдір отын жеткізумен айналысатын мекеме мамандарының айтуынша, техникалық регламентке сай газ құбырынан радиусы 150 метрге дейін нысан салынуға болмайды. Диаметр трубы составляет 325 миллиметров. Диаметрі 325 миллиметрлік құбырмен 42 килограмм шаршы сантиметр қысыммен газ жіберіледі. Сондықтан желі осының әрбір жағынан 50 метрде күзет шекарасы бекітілген. Күзет аймақтарындағы жерді пайдалану режиміне байланысты нысандар салынбайды. Ауыл шаруашылығы алқаптарда белгілі қашықтықта болуы тиіс. Біз бұл шараларда азаматтардың қауіпсіздігі мен магистральді газ құбырының үздіксіз жұмыс істеуі мақсатында жасап отырмыз. Жалпы осы құбыр тартылатындығы жөнінде салалық мекеме 2004 жылы жергілікті билік өкілдеріне мәлімдеген, ал жер телімдері тұрғындарға 2006 жылы берілген. Мұны ауыл әкімі ол уақытта бірыңғай ақпараттық база болмауы салдарынан деп түсіндірді. Қазір жылы орнын суытуға мәжбүр тұрғындарға басқа жер телімдері берілу үстінде, бірақ үйінен айырылған отбасыларға құрылыс шағынан өтеу жағы қиынға соғып тұр. 4 азаматтық бүгінгі таңда 13 миллионға теңгеге шығып тұр. Бүгінгі таңда сот процесі жүргізіліп жатыр. Осы 2021 жылдың 26 наурызда сот болған. Ол сотта Констанцгаз аймақтың пайдасына шешілді, яғни тұрғындар өз тарапынан жаңағы 4 үйді өз тарапынан бұзу туралы соттың шешімі шыққан. Бүгінгі таңда ол кісілер онымен келіспей, бүгінгі повторно қайтадан сот процесі жүреді. Келесі аптада осы сот бойынша тағы да тағайындаулар өтеді. Үй жайынан мәжбүрлі түрде көшуі тиіс тұрғындар мәселеге құзырлы органдар назар аударса дейді. Осылайша жергілікті әкімдік пен өндірістік желілік құрылым арасында жүйелі келісім болмау салдарынан халық зардап шегіп отыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, хабар 24.
Аптабыстықта жауын шашынмен сақылдаған сараязда автобус тостыңыз ба? Оралдық жолаушылар осыға мәжбір. Еткен аялдамалардың жартысына жоғында павильон түгелі қарапайым шатырда жоқ. Ал енді бір аумақта керсінше әрқайсының құны 7 миллион теңгеден асатын қымбат аялдамалар орнатыла бастады. Бірақ бірі құлып таулы, енді бірі кәсіпкердің иелігіне берілген. Бұл қаланың қақ ортасы, жолдың арғы бетінде мектеп бар. Ал мына бойында облыстық көп бейінді аурухана орналасқан. Сәйкесінше бұл жерге келім-кетім адам өте көп. Алайда аялдамада павильон жоқ, тек белгі ғана орнатылған. Облыстық ауруханада онкологиялық диспансер аялдамасында да павильон жоқ. Міндетті түрде орнату керек қой. Жаңбырлы күндері жарап тұрамыз. Алыстық күндері зейнеткерлерге тіптен ғиын. Отыратын орындықта жоқ. Автобустарды ұзақ күтеміз. Мен 35-ші бағыттағы автобусқа мінемін. Оны кемінде жарты сағаттай күту керек. Ал аялдамада паналайтын павильон жоқ. Қалада 491 аялдама бар. Соның жартысына жуығының тек аты болмаса, заты жоқ. Соңғы жылдары 20 нүкте ғана жаңғыртылған. Ал 100 шақтысы қирап біткен ескі аялдамалар. Қыста қала әкімдігі әрқайсысы 7,5 миллион теңге тұратын қос павильон сатып алды. Айтуларынша, барлық инженерлік желілермен қамтылған нысандар қысы жазы жолаушылардың игілігіне берілген. Бұл тұрғындар үшін қыста іші жылы, ал жазда салқын болып тұратын павильондар. Қазір олардың қаншалықты пайдасын тигізіп тұрғанын көрейік. Есігі құлыптаулы екен. Ал екінші павильонды кәсіпкер пайдаланып отыр. Ол әкімдікпен өзара келісім жасап, аялдама күтімін мойнына алған көрінеді. Жыл аяғына дейін дәл осындай тағы екі қымбат павильон орнату көзделген. Оларда іске жандырға қолданысқа беріле деген. Сондай ақ ашық типтегі қарапайым 20 аялдама сатып алынады, дейді әкімдік өкілдері. Аялдама павильондар бойынша оларға құжаттар жасақталып, болашақта сол дуға беруге жоспарланып отыр, күтіп ұстауға. Сонымен қатар бізде күні бүгінде тағы бір 20 ашық типті павильон құрылысы бойынша конкурс аяқталды. Мердігер мен келісім шартта қойған жағдайда мердігерлер құрылыс жұмыстарын бастайтын болады. Бұл жаңағы қаламыздағы павильоны жоқ ашық жерлерде орналастырады. 60 күннің ішінде құрылыс жұмыстарын аяқтауға тиіс. Әкімдік ескі аялдамаларды ағымдағы жөндеуден өткізу үшін бір көзден компанияны қаржыландыруға да ниетті. Кәсіпорыннан әзірге жобалық сметалық құжаттар түспеген. Аялдама аумағын жалға алып, тікелей өз қаражаты есебінен павильон салған инвесторлар да бар. Алайда көп емес. Өйткені іскер жандар жолаушылар ағыны жоғары нүктелерге ғана қызығатын көрінеді. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғазов, Орал, хабар 24. Көкшетауда пәтер 12%-ке қымбаттады. Жаңа тұрғын үйдің әрбір шаршы метрі орташа есеппен 280 мың теңге шамасында. Бір бөлмелі баспананы алу үшін кемінде 10 миллион теңгеде қажет. Жергілікті риэлторлар осылай дейді. Пәтер құнының шарықтауына не себеп? Жылжымалы мүлік нарығын алда не күтіп тұр? Тілшіміз айтсын. Дамир Маханов бірнеше айдан бері пәтер іздеп жүр. Жылжымайтын мүлік жарнамалары салынатын сайттарды жиі қарайды. Алайда әлі күнге қолайлы бағада баспана таба алмапты. Ол нарықтағы құнның шарықтауына байланысты жоспарын кейінге ысырып қоюға мәжбүр болған. Сейчас такой ситуации у людей нет. Дәл қазіргі нарықтағы бағамен пәтер сатып алуға көпшілігінің қалтасы көтермейді. Неге сонша қымбаттағанын түсінбеймін. Біреулер Бурабайдағы тамаша табиғатқа жақын орналасуымен байланыстырады. Бірақ Көкшетау қаласы тынығы орнынан ат шаптырым жерде ғой. Баспана көптің ортақ базынасы болып тұр. Бағаның жылдан жылға өсуі жұртты арманнан алшақтатып бара жатыр. Көкшетауда пәтер бағасы қымбат. Қарапайым жұмысшылар ипотекалық несие ала алмайды. Жалақы төмен. Многие граждане не могут себе позволить. Жаңадан салынған баспаналарды сатып ала алмаймыз. Екінші нарықтағы үйлерді де алу қиын. Сарапшылардың айтуынша, қымбатшылыққа зейнетақы қорының бір бөлігін пайдалану тәртібі себеп болған. Пандемияның да салдары жоқ емес. Өйткені соңғы кездері тұрғындардың төлем қабілеті күрт төмендеген көрінеді. Оның үстіне баспана хит бағдарламасының жабылуы да жығылғанға жұдырық болды. Менің ойымша, қазіргі нарық бағасы жыл соңына дейін дәл осылай сақталатыны анық, ал келер жылы не болатынын елестету қиын. Өйткені қазір экономикалық жағдай мәз емес. Баспана бағасы елдің қаржылық әлеуетімен тікелей байланысты.
Қаланың шеткі аумақтарында бір бөлмелі жаңа пәтерлер 10 миллион теңге тұрады, ал орталықта кемінде 14 миллион теңгеден басталады. Бұл бағалар тек қолма-қол төлемге ғана арналған. Ал ипотекалық несие алуға көпшілігінің төлем қабілеті жетпейді. Тұрғындарға жаңа мүмкіндік жасау үшін оңтайлы бағдарлама әзірлеу керек дейді сарапшылар. Еркебас Мадияров, Евгений Шинкаренко, Көкшетау, хабар 24. Экономистер қара алтын құнына қатысты жаңа болжам жасады. Сонымен мұнай баррелі қаншаға сатылады және бұл теңге бағамына қалай әсер етеді? Осы және өзге де жаңалықтар іскердің ісі айдарында. Брент маркалы мұнай баррелінің құны осы жыл ішінде 60 доллардан төмендемейді. PricewaterhouseCoopers Қазақстан 90 сайынғы макроэкономикалық зерттеу жүргізіп осындай болжаммен бөлісті. Аталған кезеңде мұнай бағасына Қытайдағы және Азия тынық мұхиты өңірі елдеріндегі іскерлік белсенділіктің төмендеуі әсер етеді. Сонымен қатар сарапшылардың бір бөлігі мұнайдың әлемдік бағасының қалыптасуына таяу шығыстағы жағдай, атап айтқанда ақштың Иранға қарсы санкцияларды қатаңдатуы әсер етеді. Зерттеуге қатысқандардың пікірі бойынша ұлттық валютаның долларға қатысты бағамы 450 теңгеден аспайды деп күтілуде. Өзге жаңалықтарға ойыссақ. Қазақстандағы мемлекеттік кірістер органдары бизнесті тексеру бойынша алдыңғы қатарда. Барлық тексерістердің 25%-ы солардың еншісінде деп мәлімдеді Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы. Сондықтан микро және шағын бизнесті тексеруге мораторийді жою бәріне бірдей қосымша әкімшілік жүктеме түсіреді. Кәсіпкерлерді құқықтық қорғау департаментінің директоры Ақылбек Смағұлов осылай деп мәлімдеді. Егер де салық органдары қазіргі экономикалық жағдайда тексерістерін қайта бастайтын болса, онда микро және шағын бизнестің жағдайын тіпті қиындатады. Өйткені әкімшілік айыппұлдар салынатын болса, кейбір микробизнестің жабылып қалуы мүмкін дейді ол. Айта кетейік, 2020 жылы салықтық төлемдер мен тексерістерге жарияланған мораторий миллионнан астам микро және шағын бизнес субъектілерін қамтиды. Ал қаржы министрлігі ұсынысын былай деп түсіндірді. Қазақстандық кәсіпкерлер арасында салық мәдениеті мен кассалық тәртіп деңгейі төмендеген. Биыл чек шығармайтын кәсіпкерлердің саны 11%-ке өсті. Ведомствоның есебінше онлайн кассалық аппараттарды пайдаланатын 560 мың субъектінің жартысы ғана чек шығарады. Қаржы министрлігінің баспасөз хатшысы Әлбек Әбділовтің айтуынша, бұл бұзушылықтар ең алдымен контрафактілік өнімдерді бақылауға кедергі келтіреді. Екіншіден, халықтан түскен шағымдардың саны артқан. Былтырдың өзінде қаржы министрлігіне кәсіпкерлердің чек беруден бас тартатыны және посттерминалдар арқылы төлем карталарын қабылдамайтыны туралы 19 мың хабарлама түскен. Дегенмен қаржы министрлігінің айтуынша, олар тек салықтық тексеруді қайта бастауды сұрайды. Ал салықтық төлемдерден босату бойынша жеңілдік 2023 жылға дейін сол қалпында сақталады. Біздің айтып отырғанымыз тек қана салықтық тексерулерді жаңарту. Оның ішінде мәселе айыппұл салуда емес, мәселе мына кассалық мәдениетті және жалпы салықтық мәдениетті ретке келтіру, жаңарту және мына алып жатқан кірістерін көлеңкеден шығарып, кәдімгідей ашық бизнес жасау болып табылады. Карантиндік шектеулер жағдайында микро және шағын бизнес субъектілерін тексеруге мораторийдің күшін жою кәсіпорындардың одан әрі банкротқа ұшырауына келеді. Қазақстандық жеті қауымдастықтың басшысы бірігіп осындай мәлімдеме жасады. Олардың қатарында қоғамдық тамақтану, туризм, сұлулық салондар индустриясы және қонақ үй бизнесі қауымдастықтарының басшылары бар. Олар қаржы министрі Ерлан Жамаубаевтың тексеруді қайта бастау туралы ұсынысына жауап ретінде өз мәлімдемесін жариялады. Онда өткен жылдың наурыз айынан бастап елімізде 35 мың қоғамдық тамақтану орындары банкротқа ұшырап жабылған туралы айтылған. Өзге тақырыптарға ойыссақ. Биткоин жыл соңына дейін тарихи максимум деңгейін жаңартып, 75 мың долларға дейін көтерілуі мүмкін. Ресейдің стратегиялық талдау орталығының сарапшылары осындай болжам жасап отыр. Биткоин капиталдандыру бойынша бірінші криптовалюта. Қазір биткоин шамамен 51 мың долларға сатылып жатыр. Қыркүйектің басында ол 45 мың доллар тұрған. Сарапшылардың айтуынша, бұл криптовалютаға сұраныстың артқанын көрсетеді. Сонымен қатар, өсімге негіз болған факторлардың бірі Латын Америкасы елдерінде биткоинға сұраныстың өсуі. Өйткені
ондағы инвесторлардың бұл криптовалютаға қызығушылығы жоғарылаған. Тағы бір негізгі фактор – америкалық технологиялық индекстердің өсуі. Онда биткоин қорғаныс активіне айнала бастады. Мендегі ақпарат легосымен аяқталды, эфирді жаңалықтар жалғастырады. Квинеи әскердің арнайы жасағы мемлекеттің төңкеріс жасап 83 жастағы президент Альфа Кондені биліктен кетірді. Бірақ қорғаныс министрлігі әскерлердің әрекеті жүзеге асқан жоқ дейді. Мемлекет басшысы өзі де көрінбейді, халықтың алдына шыққанда жоқ. Ал арнайы жасақтың өкілдері мәлімдемені мемлекеттік телеарнадан жасаған. Олардың басшысы полковник Мамади Думбияның айтуынша, президент солардың қолында және ел шекарасы жабылып, коменданттық сағат енгізілген. Ақпарат құралдарының хабарлауына қарағанда мемлекет басшысы сарайының жанында атыс болып, кейін әскерилер ауданды жауып тастаған. Президент Альфа Конде аман есен, және оған ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Оның медициналық көмекке жүгінуіне, және жақындармен араласуына барлық мүмкіндік жасалған. Уақыты келгенде қазіргі жағдайды түсіндіріп айтамыз. Үкіметтің барлық мүшелері бүгін сағат 11-де парламент ғимаратына жиналысқа келуге тиіс. Кез келген тәртіп бұзушылық бүлік деп саналады. Айта кетек, Гвинея Африкадағы ең кедей елдердің бірі, ал 83 жастағы президент Альфа Конде өмір бойы елдегі авторитарлық билеушілермен күресіп, билікке жеткен саясаткер. Түрмеде де отырып, кейін босап шыққан. 2013 жылғы әскери төңкерістен кейін сайлауда жеңіске жетіп, Гвинеяның алғашқы демократиялық жолмен сайланған мемлекет басшысы атанды. Бірақ 2015 жылы қайта сайланған. Кейін қолына билік түскен соң өзі де елді авторитарлық басқару жолына көшкен. Тәліптер студент қыздарды университетте паранжа киюге міндеттеді. Сонда яқы бой жеткендер оқу орында етен жеңі ұзын көйлекпен жүруі тиіс. Содан соң қыздарға әйелдер немесе егде ер адамдар ғана сабақ бере алады. Бұл туралы Талибан үкіметінің білім басқармасы бекіткен ресми құжатқа сілтеме жасаған The Straits Times басылымы хабарлады. Бұған дейін тәліптер хиджаб киген қыз-келіншектер еш кедергісіз білім алып жұмыс істей алады. АқШ елдің мәдениетін өзгерту ісіне араласпау керек деп мәлімдеген еді. Бірақ бұған жергілікті батыл белсенді әйелдер қарсы шыққан. Біздің бостандығымыз хиджабқа байланып қалған жоқ. Біз онсызда исламның талабына сай киінеміз. Бұған дейін шариғатқа бой сынып келгенбіз. Біздің бостандығымыз білімді болуда, саясат қаралысуда. Біз жұмыс деп дамығымыз келеді. Талибан үкіметі бізге 100% немесе 80% еркіндік бермесе де, тым құрығанда 50% кеңшілік жасасын. Ауғанстанда ішкі әуе рейстері қайта жанданды. Елдің ең ірі әуе тасымалдаушысы бірнеше бағыт бойынша әуе рейстерінің ашылғанын хабарлады. Атап айтқанда, ұшақтар Кабулдан Герат, Мазари-Шариф пен Кандагар қалаларына қатынайтын болады. Айта кетейік, қазір Кабул әуежайы гуманитарлық жүктерді қабылдауға дайын, көп ұзамай сол халықаралық рейстерге де қызмет көрсетпек. Үндістанда шаруалар шеруге шықты. Уттар-Прадеш штатындағы қалалардың бірінде өткен наразылық акциясына 500 мыңнан астам адам қатысты. Бәрінің талабы бір. Ауыл шаруашылығына қатысты қабылданған 3 заңның күшін жою. Өйткені жаңа заң дәнді дақылдардың бағасын құлдыратып, кәсіпті дағдарысқа ұшыратады. Ел үкіметі керісінше қабылданған құжаттар нарықтағы бәсекелестікті арттырып, шаруалардың табысын ұлғайтатынын айтады. Бірақ оған көптің көнер түрі жоқ, ереуілді жалғастыра беруге бекініп отыр. Айта кетейік, ауыл шаруашылығы Үндістан үшін экономиканың ең маңызды саласының бірі. Мұндағы жалпы өнім көлемі 2,7 триллион долларының шамасында. Чехия тұрғындарының 75% вакцина салдырғанда ғана жұрт жаппай бетпердесі жүре алады. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау министрі Адам Боинкс мәлімдеді. Сонда аталған шарт бойынша жиын тойға да рұқсат берілмек. Қазірге бұл елде коронавирусқа қарсы 11,5 миллиондай вакцина салыныпты. Блумберг агенттігінің есебі бойынша Чехияда халықтың тек 54,2% екпе алған. Сондықтан ел азаматтары бетперде киіп жүруге міндетті. Ал мейрамханаларда бір үстел басында 6 адам дейін ғана отыра алады. Израиль қыркүйектің 19-нан бастап топ болып келген туристердің елге кіруіне рұқсат бермек. Бұл туралы осы елдің туризм министрлігі хабарлады. Жаңа тәртіпке сай 5-10 адамға дейін топталып жүруге болады.
бірақ саяхатшылар кейінгі 6 ай ішінде коронавируса қарсы толық вакцина алғанын дәлелдейтін құжат көрсетуге тиіс. Айта кетейік, Израиль 2020 жылы індет басталғанда жеке туристердің келуіне тыйым салған. Ал топталып жүретін туристерге биыл мамыр айында рұқсат етіліп, кейінірек қайтадан қатаң тәртіп орнатқан болатын. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, елде коронавирусқа қарсы екпені толық алғандардың саны 5 миллион 662 мыңнан асты. Ал 6 миллион 800-ден аса адам алғашқы дозасын салдырған. Енді елдегі эпидахуалға тоқталайық. Өткен тәулікте 3897 адамнан коронавирус анықталды. Ден Алматыда, шаһарда бір күнде мыңнан аса тұрғының ПТР-тесті оң нәтиже көрсеткен. Өңірлер арасында Қарағанды алда тұр. Мұнда 492 науқас тіркелді. Ал пандемия басталғалы бері ауырғандардың жалпы саны 817 мыңға жуықтап қалды. Оралда көліктер соқтығысып, жүргізуші опат болды. Ал Қостанайда жаяу жүргінші жолағынан өтіп бара жатқан адамды көлік қағып кетті. Павлодар қаласында да осындай жағдай. Абайсыздықтан салдарын оқыс оқиға айдарынан көріңіздер. Орал қаласында көлікті басқара алмаған жүргізуші қарсы жолаққа шығып кетіп, Ниссанмен бетпе-бет соқтығысты. Қатты соққыдан қос темір тұлпардың бытшыты шығып, бөлшектері жан-жаққа ұшып кетті. Ниссан тізгіндеген жүргізуші сол жерде мерт болды. Ал ауыр жарақат алған Ауди жүргізушісі жансақтау бөліміне жатқызылды. Қостанайда 11 жасар қызды көлік қағып кетті. Жол апаты бейнетіркеуішке түсіп қалды. Видеодан смартфонға телмірген қыздың жаяу жүргіншілер жолағымен өтіп бара жатқанын көруге болады. Бірақ орта жолда бағдаршамның қызыл түсі жанғанына қарамастан, ол ары қарай жүгірген. Ал жоғары жылдамдық алған Лада жүргізушісі тежегішті басып үлгермеді. Қазір миы шайқалған қыз ауруханада жатыр. Полиция жол көлік оқиғасы дерегі бойынша тексеруді бастады. Павлодар тұрғынында көлік жаяу жүргіншілер жолағында қағып кеткен. Ол басын қатты зақымдап, денесін бірнеше жерден соғып алған. Дәрігерлер оған амбулаторлық ем көрсетеді. Алматылық өрт сөндірушілер ірі тілсіз жаудың таралуына жол берген жоқ. Монша ғимараты тез тұтанатын құрылыс материалдарынан жасалғандықтан шұғыл сөндірілді. Оқыс оқиға кезінде екінші қабаттың төбе жабыны құлаған. Абырой болғанда монша ішінде демалушылар болмапты. Құтқарушылар өрт ошағын табу үшін тепловизорлар қолданды. Қызыл жалынмен күреске 34 қызметкер мен 8 техника жұмылдырылды. Өскеменде денесін күйік шалған әйел жансақтау бөліміне жатқызылды. Оның үйі түнгі сағат 3 кезінде отқа оранды. Құтқарушылар оқиға орнына жеткенде қызыл жалын баспананың шатырын шарпып, 80 шаршы метр аумаққа тараған. Үш адам өз беттерімен сыртқа шығып үлгерген. Тілсіз жаудың шығуына электр жабдықтарын монтаждау мен пайдалануда қауіпсіздік ережелерінің сақтамауы себеп болған. Оралда түн ішінде жастар жаппай төбелес шығарды. Полиция департаменті оқиға қатысты қоңырау түспеген мәлімдеген. Кейін әлеуметтік желіде тараған видеоны саралау нәтижесінде мән-жай анықталды. Абырой болғанда ешкім ауыр жарақат алмапты. Күдіктілердің жеке бас мәліметтері нақтыланды. Олардың бәрі ұсталып, жауап алу үшін полиция бөлімшесіне жеткізілді. Қазір аталған оқиға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Итпе мысыққа чип салынып, барлық мәлімет бірыңғай дерек базасына енгізіледі. Алматыда үй жануарларының санын гуманистік тұрғыдан реттейтін осындай жоба қолға алынды. Мұның аясында қаңғыбас итпе мысықты стерилизациядан да өткізу қарастырылған. Алматыда алдағы 3 жылда 45 мың үй жануарына чип салу жоспарланған. Бұл қаңғыбас ит пен мысықтың санын азайтуға, сондай-ақ олардың жоғалып кетпеуіне көмектеседі. Яғни иесін тауып, үйге қайтаруға мүмкіндік бермек. Ал жануарлар туралы барлық мәліметтер Петконтроль арнайы деректер қорына енгізіледі. Бұл бағдарлама ұстап алынған немесе табылған ит пен мысықтың жай-күйін анықтап береді. Егер қараусыз жүрген итті ұстап алған жағдайда, оны уақытша ұстау изоляторына орналастырады. Сол жерде клиникалық тексеру өтеді. Чипінің бар жоғын қарайды. Петконтроль мәліметтер базасынан иесінің қайда тұратынын анықтап, онымен хабарласып қайта табыстайды. 408-ші бап бойынша үй жануарын ұстау мен серуендеу ережелерін бұзған жағдайда жауапқа тартылуы да мүмкін. Қаңғыбас ит пен мысықтың санын азайтуға бағытталған тағы бір бағдарлама стерилизация мен кастрация. 3 жыл ішінде бұл процедурадан 28 мың үй жануары өтеді. Стерилизацияны жылына 2 рет ақпан мен тамыз айларында жүргізу жоспарланып отыр.
Бізде осы мәселеге тұрғындар бей-жай қарайды. Ит немесе мысығы балалаған соң, оны көшеге тастап кете береді. Жауапкершілік алмайды. Бұған жол бермес үшін үй жануарларын стерилизациядан өткізіп отыру керек. Бірақ оған көпшілік ақшасын қимайды. Қаңғыбас үй жануарларының басым бөлігі бұрын қолда ұсталған. Олардың көбі серуендеуге бос жібере салғандықтан жоғалып кеткен. Осы жылы үй жануарларын тегін стерилизациялау мен кастрациялау бағдарламасы аясында 4000-ға жуық ит пен мысық қамтылмақ. Оған 50 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Сонымен қатар жануарларға құтырмаға қарсы вакцина егіледі. Бұл жұмыстар осы айдың ортасында басталып, 2024 жылға дейін жалғасады. Қаңғыбас ит пен мысық паналайтын орындар да назардан тыс қалмайды. Бұл мақсатқа бюджеттен 4 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалады. Қырлығаш Қайыпбекова, Анастасия Вылегжанина, Хабар 24, Алматыдан. Алматыда аула аумағын үздік көгалдандыру 2021 байқауы басталды. Сайыстың мақсаты аулаларды көгалдандыру, тұрғындардың әлеуметтік белсенділігін бағалау және экологиялық ахуалды жақсарту. Конкурс жеңімпазы 19 қыркүйек қала күні қарсаңында марапатталады. Бас жүлде 5 миллион теңге. Алматыдағы әсем аулаларды анықтау жайында тілшімізден білейік. Жетісу ауданының тұрғыны Владимир Стариков 10 жылдан бері өз тұратын үйдің ауласын әсемдеумен айналысып келеді. Көп қабат үйдің алдында шебердің қолынан шыққан бұғы, мүйіз, тұмсық, балық және басқа жануарлары мүсіні бар. Аула әртүрлі пішінде қоршаумен бөлініп, іші гүлге толтырылған. Жалпы бұл жерде 400-ге жуық өсімдік түрі егіліпті. Мен біраз жыл бұрын Тайландқа демалуға барған кезде қонақ үйдің маңдайшасындағы атауы қарапайым шыны бөтелкелермен жазылғанын көріп қатты қызықтым. Менің ауламда да қазір шыны бөтелкелердің құрастырылған әртүрлі формалары тұр. Содан кейін лотос күлін осында алып келіп аулаға жерсіндірдім. Ал Айнабұлақ бір ықшам ауданындағы аулалар 3 жылдан бері аумақтағы әсем әрі таза аулалардың бірі саналады. Пәтер иелері кооперативі төрайымының айтуынша ауладағы алуан түрлі гүл жасыл желек осындағы тұрғындардың бірлесе атқарған еңбегінің жемісі. Біздің аулаға көшіп келген жаңа тұрғындарға бірден ауланы таза ұстауды ескертеміз. Сосын аулаға қажетті заттарға көмектесіп, ортақ жұмыстардан қалыс қалмау керектігін айтып отырамыз. Мұнда біз көгалды тегістеп, гүл отырғызу жұмыстарын бірлесе атқарамыз. Қалалық жасыл экономика басқармасының мәліметінше, үздік аула байқауына өтініш қабылдау 15 қыркүйекке дейін жалғасады. 8 ауданнан таңдалған үздік аулалар арасынан онлайн дауыс беру арқылы бас жүлде иесі анықталады. Байқаудың мақсаты аулаларды жақсарту, қаланы жасылдандыруға шақыру, экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Конкурсқа қатысқан аулалар жасыл желектері жағынан тазалығы әсемдігі жағынан бағаланып, әртүрлі мүсіндерді ескеріледі. Оған қоса спорттық және балалар ойнайтын алаңқайларда қаралады. Аула аумағын үздік көгалдандыру 2021 байқауының жеңімпазы 19 қыркүйек қала күні қарсаңында анықталады. Бас жүлде 5 миллион теңге. Бұл қаражатты жеңімпаз ауласын әрі қарай әсемдеуге қажет заттар сатып алуға жаратады. Аршын Кемелжан, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматыдан. Шағын ұшақ туннельдің ішімен ұшып өтті. Мұндай жағдай әлемде тұңғыш рет болып тұр. 41 жастағы Дарио Коста есімді италиялық ұшқыш осылайша тәуекелге барды. Ол тіпті бір емес, екі бірдей туннельдің ішімен ұшып өткен. Сөйтіп, 2 шақырым қашықтықты небәрі 43 секундта еңсеріп, оның аты Гиннестің рекордтар кітабына жазылды. Әзірге айтарымыз осы, әр шаңырақта біздің арнамыз осы.